Энди құрметті көрермен, кеше енді күлдік ойнадық қой барлығымыз, бірақ осы жерде біз қатты жақын қабылдамаған екенбіз. Сөйтсек, Ләззат ханымның мәселесі кешкісін орын алған болатын. Эфирден кейін, 3-4 сағаттан кейін ғой, шатаспасам 2-3 сағаттан кейін ба, тікелей эфирге кіріп, өзінің TikTok парақшасына да, Instagram парақшасына да өзінің түрлі стористарын арнап, болды, рахмет, мені қолдаған ешкім табыла қоймады, мен әкешемнен басқа ешкімге керек емес екенімді түсіндім, бір дос жоқ, мені қолдайтын барлық қатысушыларға керегі тек қана басқа дүние екен, мен мүлдем олардан күтпедім, Айжан ханымға тіпті қатты ренжідім, Нұрлыбек білмеймін, негіз жай ғана келген сияқты, мен оның досым, сондай түрлі реніштеріме сторис салған болатын, және де енді құдай сақтасын барлығымен қоштасып кеткендей бір ой болды. Сондай бір видеоны көрген кезде адам шошып кетеді, не болды екен деп бірден хабарласуға бір келетіндей жағдай болды. Бірден хабарласып едік, жаздық та, хабарластық та, телефоны сөндірулі жазсаң, кім жазады, соның барлығын бірден қара тізімге енгізіп тастайтын болып кетті. Одан өзім жазып едім, мені де қара тізімге енгізіп, сәлден кейін түнде қарай тікелей эфирде отырған уақытында шығып маған жазды, Альмира ханым, мазамды алмаңыздар, болды, рахмет барлығына, мен енді жобаға келмеймін деп жазды. Мені іздемеңіздер, мен бұндай болады деп күтпедім, мен той болады деп ойладым деген сияқты бір сондай сөздерді арнады, бірақ мен оны түсінбедім. Ары қарай сөйлесуге тырысып хабарласып едім, мүлдем телефонын сөндіріп, қара тізімге мені де енгізіп тастаған болатын. Біздің редакторларымызда мүлдем хабарласа алмай қалды. Енді хабарласқан жан бар ма, қатысушылар кеше түнде енді үйіне барып, сіздер естідім, іздеп жүр екен кейбір қатысушылар деген әңгімені естідім. Жуля, енді ең жақыны сіз ғой қатысушылар арасындағы. Иә, қайырлы күн. Кеше Ләззатпен мен сөйлестім. Шыны керек, сөйлестім дегенде мен де біраз хабарласа алмадым Ләззатпен. Жазам, жауап оқиды, бірақ жауап бермейді. Сосын записті жібердім, оқиды, жауап бермейді, оқиды, жауап бермейді. Біраздан соң өзі звондады маған, хабарласты. Енді эмоциясын айтып жеткізе алмаймын, енді жылап тұр. Реніші көп, ең бірінші ол сол Нұрлыбекпен байланысты, одан бөлек ата-ана тақырыбы бар екен. Енді ол жерде екі жақтың ата-анасы танысқан ба, телефон арқылы, сондай сияқты. Енді барынша қолдау білдіруге тырыстым, маған адресіңізді жіберінші, келейінші деп Айгүлге екеумізде білдірдік анта, бірақ оқиды, жауап бермейді. Осы тарапта енді бүгін енді таңертең 6-да сөйлескем соңғы рет. Содан кейін 6-да таңертеңсің. Таңғы 6-да мен жазған болатынмын. Оқыды менікін, бірақ жауап берген жоқ. Прочитана деп тұрады ғой. Одан кейін мен тағы да хабарластым, телефоны өшіп тұр. Жазам, уже оқымайды. Қазір енді білмеймін енді. Өте қиын жағдай болып тұр шыны керек. Енді біз ойламадық қой, расымен де бір 3-4 күннің ішінде қатты ғашық болып, сондай бір махаббат кешкен адамның кейпінде болды. Кеше Айжан ханым ортаға келсеңіз. Барлықтарыңызға қайырлы күн. Альмира ханым, Бауыржан мырза, бұл жерде кеше айтып өткеніндей, менде мынандай позиция бар да, адамның басында не болмайды, өзі кінәлі деген сияқты. Мен бұл жерде Ләззатты кінәлап отырған жоқпын, бірақ мен өзім тарапым сондай, неге дейміз, бір жағынан қарасақ, ол кісі бұндай мәселені көтермегенде бұндай жағдай орын алмас еді. Біріншіден, одан кейін айтатыным, кімде болмасын, мысалы, көріністі көрдік, бір емес, екі емес, мысалы, ол кісі делік күйеу болған жағдайдың өзінде де үйіне келсе, осында ашу туғыза беретін болса, бір емес, екі емес, еркек адам қол сілтеп кетіп қалатын ол алда айдан анық. Енді осы мәселеден түйіндейтін, мен өзіне кеше Ләззат ханым өзіне де айттым. Осыдан бір сіз шешім қабылдап, қателіктеріңізбен жұмыс жасайтын шығарсыз деген сияқты. Сондықтан мен бұл жерде өзімді ешқандай кінәламаймын. Жігітпен мен ешқандай кездесіп, былай сөйлесу деген ештеме болмады. Жай ғана лүпілге бола, олай прям үлкен қып дау шығарып, мына жерде эфирдің сыртында, эфирдің ішінде сөзге келіспей қалушылық деген нәрселерді көтерген өзі. Сондықтан кімге айтады ғой, қазақ айтады ғой, біреуге ор қазсаң өзің түсесің дейді. Сондай мәселе болды. Мен өзімді
кінәлі деп ойламайсыз. Яғни өзіңізді кінәлі деп таппайсыз, ешқандай да бір Нұрбек мырзаның сізге сөз салғанын сізге ешқандай қатысы жоқ. Сіз Нұрбек мырзаның сөз салған кезде бір лүпіл басып, бір өзіне қарату жағдайлар сізде болған жоқ. Демек сіздің ешқандай кінәңіз жоқ бұл тарапта. Иә, мен Нұрбек мырзаға ол кісінің осы уақытқа ешқандай сезім ештеме жоқ, үліп-үл басып, қолдағанда тұрған ештеме жоқ. Оны басқаша керісінше түсініп қалған. Ол кісі басында мына 20 жастағы балаларға сен баласың, үліп-үл басқанда тұрған ештеме жоқ деп өзі солай күліп жүретінде, ендігі өз 40-қа келді ғой ол кісі. Жоқ, Альмира ханым, мен сөзімді аяқтап тастайын, Жүлия рахмет. Үліп-үлге бола 40 жасқа келіп алып, соны кішкене қорытып, өздері сөйлесіп деген сияқты болса, басқаша болатын еді мәселе. Өзі келіп осы жерде көтерді. Айжан ханым, өз жоқтың көз жоқ деп олай артық айтпаңыз. Сізде вообще білмеймін, сіз түсінбей отырмын. Мүлдем сізде ұят жоқ екен. Женская солидарность деген болады ғой. Кеше мен жерге сізге сөз айтты екен. Неге сіз ортаға шығып, ұялмай отырып алдыңыз? Неге мен отырмаймын? Сыйлыққа келгенде де біреу маған шығар деген сияқты. Не себепкен? Мен сізді мүлдем түсініп тұрған жоқпын. Ләззаттың өзі жоқ, қазір отырсыз. Ол андай, мындай, өзі кінәлі деп. Сіз ойламайсыз ба, сіздің де үлесіңіз бар деп? Осы ләззаттың жоқ болып отқанына қазір. Енді мен айтып кете салайыншы. Мен Айжанмен толықтай келісемін. Альмира ханым, неге десеңіздер, Ләззатты екі баласымен тастап кеткен жоқ қана кісін, атын білмейді екен, кешірім сұраймын. Мына жерде махаббат алаңы, мына жерде кім кіммен таныспай жатыр. Сержан да Мадинамен танысып, Джулияға сөз салып кетті ғой. Тура көзінше сол сияқты. Мына жерде айтамыз всегда, құрбы жоқ. Ол шынымен де құрбы жоқ. Сендер құрбы іздеуге келген жоқсыңдер. Сендер жігітке тұрмысқа шыға келдіңдер. Оның Ләззат өзі кінәлі. Шынымен өзі кінәлі. Неге ол сториске шығып, мен болды, мен енді ешкімім жоқ. Біздің де ешкімім жоқ. Біз өйтіп жылай бермейміз ғой, шығып алып сториске. Оныкі дұрыс емес деп ойлаймын. Саламатсыздар ма? Мен де осы жерде қосып кетейін. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар. Енді осы жерде қазір айтып жатыр ғой, мен қайта-қайта кірген сайын бір ойлап атқан шығар, Джулияға тиістіріп айтады деп. Бірақ дегенмен де мен Айжан ханымды қолдап кеттім деп тұр бұл жерде. Джулия айтып жатыр ғой, женская солидарность деген қайда? Бұл жерде ер азамат өзі шығып сөз салды. Біз тура біздіңкіндей ситуация. Сержан мырза Джулияға сөз салды. Джулия айтты, неге мен еркектің көкірегінен итеру керек? Мен бір шанс беріп көргім келеді. Бұл жерде тура сол ситуация. Джулия, а какой женская солидарность? Бұл жерде жермен көк дейді. Мен Сержанға лүпіл басқан адам емеспін. Мен ешқандай повод бермегенмін. Тіпті мен көзіне де қарамайтынмын. Дегенмен де саған сөз салынды. Сен келісіміңді бердің. Постоянно мен сөйлеген сайын мен артымнан кірмейінші. Қыздар, бір-бірімізді тыңдап сөйлейік. Мені тыңдап ал алдымен. Көкірегінен итермеймін деді. Бұл жерде Бауыржан мырза, Альмира ханым, Айжан ханым ешқандай кінәсі жоқ. Таныстық алаңы неге танысып көрмеске? Ер азамат өзі сезім білдірді. Мен сенімдімін, Айжан ханым сізге де азанда айттым ғой. Бір екеуіңіз керемет жұп болып кететін сияқтысыздар. А Ләззат ханымға айтайын десем, Құдай өзі кешірсін, жаман ниетпен айтып жатқан жоқпын. Просто өзін қай тараптан көрсетуін білмеді. Статистикасын көтеріп алудың амалын жасады. Азанға 6-да связьға шыққан екен. Мен Это мое личное мнение, ребята. Енді осы жерде мен толықтыра кететін болсам, егер де былай айтайыншы, Айжан ханым, сөзіңіз аузыңызда. Құрметті қатысушылар, сіздер қандай жағдай болмасын, демек сіздер статистика көтеру барысын ойлайсыздар ма? Мысалы, Макош, сізге бір жағдай болып қалды. Қатты бір жағдайдан өкіндіңіз, жыладыңыз, немесе бір ауыр халде жаттыңыз, немесе бір ауырып қалдыңыз, жедел жәрдеммен бір ауруханаға бардыңыз. Одан кейін, демек, біз ойлауымыз керек, Макош статистикасын көтеріп алу үшін жасап жатыр деп. Альмира ханым, ауру айтып келмейді, Құдай сақтасын, мен кесіп айтқым келмейді, ауру любой уақытта келуі мүмкін. Бірақ дегенмен де, Ләззат ханымның бұл істеп жатқаны мен ойлаймын, ер азамат үшін хорошо, жыласын, мына жерде сезімін білдірсін, мен қолдаймын. Бірақ ондай қоштасу хаттарын жазып, мен ондайды мүлдем қолдамаймын. Альмира ханым, үлкен 40-қа келген әйел ғой енді, бала шағасы бар, ден сау болып ортамызға оралуына тілектеспін. Бірақ бұндай қылығын мен түсінбеймін, мүлдем қолдамаймын. Жоқ, қолдамасаңыз қолдамаймын деп айтыңыз, бірақ статистика дегенді мен кейде өздеріңіздің ойларыңыздан хабар беріп қоясыздар ма деп ойланып қаламын. Енді просто өз пікірімді айттым болды. Енді осы жерде мен пікірімді айтып кетсем, егер де Ләззаттың сезімі расымен де шынайы болса, ол неге махаббат алаңына келіп, біз айтпақшы, майданда өзін соғысып, өзін қалағанына жету керек қой, былай жылап кетіп қалған ештеме шешілмейді. Ләззат, егер де бізді көріп отырсаң, махаббатқа өзің менің махаббатым деп, соңына дейін кеше айтып жаттың, барамын деп, енді барамын десең кел. Осында біз сізді күтеміз, махаббатыңыз үшін күрес. Айжан ханым, сіз қазір дұрыс айтпадыңыз вообще. Сіз айттыңыз ғой қазір, просто жылағаны дұрыс емес деп.
Мен кеше де айтып өттім, қазір де айтып өтем. Оған обидно дейді, түсініп па? Осы жағдай. Сіздің жағдайыңызға ол просто агрессация етіп сізге айтып қойған рас. Оны мен куәмін, мен. Тимур, сен мүмкін жылап бірдеме шешетін шығарсың. Өмірде жылап ештеңе шешпейсің. Проблема бар ма? Оны шешімін шығару керек. Оймен ойланып жылап ештеңе шешпейсің. Енді менің жылауыма келетін болсақ, менің сезімім шын болды. Әлгінде сезімім бар. Мен жылап болса да сол қызды қараттым. Сол қызға мен жылап болса да сол қызға сөзім саламда, сол қызды ең бірінші қылып мен әкетемін. Тимур, қастыра тұршы. Айгүлек ханым, айтасын, сен қорқап жүрген осы жерде. Бауыржан мырза, осы жерде қазір айтып жатыр ғой енді, жылап шешпейсің деп жатыр да. Бірақ өзіңіз адамдармен жұмыс жасайсыз, иә, сөйтіп жылап келген адамдарды емдейсіз. Сонда мысалы сізге келетін адамдар, мына адамның қандай өзі, мысалы сіздің мынадай түріңізді, әңгімеңізді көргеннен сіздің алдыңызға ешкім келгісі келмей қалады. Любой адамда проблема болады, қараңыздар. Мен ләззатпен қанша жерде ренжісіп жүрсем де, адами тұрғыда кеше мен уайымдадым. Айгүлек, уайымдаған жандардың біріншісі болды, хабарласып түнде мен ұйықтап қалғам ол уақытта, түнгі үште Альмира ханым не істедіңіздер, таптыңыздар ма, хабарлас алдыңыздар ма деп түнімен уайымдап тай көлек. Енді сөзден шықтым, негізі ситуация мынандай ғой, кешегі болған дүниені мен қазір ләззат ханымдікі дұрыс демеймін, бірақ адамның ішкі состояниесін біз білмейміз де, не болып жатқанын ше. Әйелдер қазір сізге, иә, үміткер келмегеннен кейін сізге күшті момент, о, келді, ұстап қалайын, жіберіп алмайын, не қазір жіберсем қайтадан может келмей қалады деген мүмкіндік болды ма сізде? Мен білмеймін. Бірақ қараңыз, әйел ретінде сіз оның неше күн стористе жылап жүрген, неше күн осы жерде жылап жүргенін көріп жүргеннен кейін сол кісі тоқтатып бәрін бітірген нен кейін, егер сезімі шынымен сөйлескіңіз келіп баратса, айтуыңызға болатын еді. Нұрлыбек мырза, ақыры таныстықтарыңыз тоқтап жатыр екен, мен танысып көрейін деп ақыры таныстық алаңында отыр екенсің. Айгүлек, сен сөздің түпкі мағынасын түсінбесең, мен саған түсіндіре кетейін. Адам жылауға болмайды деп айтқан емеспін. Сөзімді аяқтап сен. Мәселе болса, оны жылап ешқандай шеше алмайсың деп жатырмын. Жыламай көз жасын тиіп, осы жерге келіп, жоқ, мен махаббатымды дәлелдеймін, мен жігіт өзіме қаратып аламын десе, ол басқаша болады. Мәселе шешіңіз. Айжан ханым, адам емдейтін қасиетіңіз бар ма еді? Емдейтін емес. Адам емдейтін. Жоқ, Айгүлек жаңа айтты ғой, сіз емдейсіз адамдарды деп. Регрессологпын. Ол қалай? Регрессолог деген адамның өткен өміріндегі өңделмей қалған оқиғаларды түп санасына қалай қабылдап алды, соны жөндеп шығару ғой. Мысалы, қазір сіз Тимурға айттыңыз ғой, жылап ештеңе шеше алмайсың деген. Иә, бізде жарнамадан кейін Нұрлыбек мырза келді ма, келсе ол кісінің айтары бар екен. Кеше өткені Ләззат ханымды соңғы боп үйіне жеткізіп тастаған Нұрлыбек мырза екен. Жарнамадан кейін ары қарай бірге білеміз. Қымбат көрермен, жарнамадан оралдық. Ортамызда Айжан, кешегі Нұрлыбек мырзамен таныстығы қалай болды, жалпы таныстық қалай болды, және де бізде қатты ренжіп қалған Ләззат ханым бар. Көріп отқан болсаңыз, ашуыңызды басыңыз, сабырға келіңіз, бәрін ойлап жасаңыз. Және де жаңа Нұрлыбек мырза келді ма, келмеді ма деген сұраққа кеше кездесу болды ма негіз сіздерде, әлде болмады ма? Жоқ, кеше кездесу болған жоқ. Ол кісілер көрші деп айтты ғой басында, сонымен ойладым енді сол өздері. Ләззат ханым жылап қалғаннан кейін өзінің поддержкасын беріп жатыр ма деп ешқандай мазаламадым. Кездесу болған жоқ. Айтып кетсем ол ма, рұқсат па, Альмира ханым? Сіз регрессологпын дедіңіз ғой, Айжан ханым. Иә, регрессолог болсаңыз, ана бір ретте мен осы жерде жыладым ғой, білесіз ба? Сол жылағанды бір психологқа барам ба, регрессологқа барам ба деп жүргенім, енді осы жерде қой, жақыным ғой, сізге барайын дегенім. Қазір мына әңгімеңізден кейін дым поддержка бере алмайтын сияқты екенсіз мағанша. Кешірім сұраймын. Сосын бұл поддержка бергенде қалай қыздар жылап жүргенде мен қыздарға айтам, Айгүлек бар, тағы бір қыздар бар. Мен көрдім жылаған кезде, қыздарға айттым, мүмкін қандай да бір проблемаларың бар шығар, келіңдер деп. Менде болған Анар ханымда болды, өзі айта алады. Енді мен жаңа сөзімнен келгім келмейді, неге мен қакесті айттым, оны өтірік, мен жоқ жерден бірдеме тауып айтып отырған жоқпын ғой. Еркек жыламай ма сонда? Мен саған айтып жатырмын, мәселені жылап ешқашан шешпейсің деп жатырмын. Мәселе проблема бар ма? Не дейді ғой, андай мен анықтап, бірақ шешу керек. Сен за болып жылап жатқанда мен жұмыс жасамайды. Не үшін жылағаным білесіз ба сіз? Білем. Не үшін жыладым? Білмеймін. Қан, не үшін жыладым? Білет, білмейді деп. Болды, болды. Қазір білем дедіңіз ғой. Тоқтай тұрыңызшы, Анар ханым, өтініш, маған қатты қызық болады. Не үшін жыладым мен?
Мәселе Тимур сен туралы болып жатқан жоқ қазір. Егер де маған келгін келсе, келмен бәрі барлығын айтам. Келіңдер деп мен страничкамда да жазып тұр. Келіңіздер деп регрессолог деп жазылып тұр. Жоқ, келеміз ғой. Құдай қаласа барамыз. Мен қазір сіз менің мәселем білмей отсаңыз, ертең мен Ваняға барғанда мен не үшін жылағанды айтама отырсыз ғой сіз. Айтыңызшы. Болды, былай жасайықшы. Енді бұл кісі мықты регрессолог па, ондай ма, ондай емес деген шешіп жатқан жоқпыз ғой. Мен айтайыншы, не үшін жылаған Тимур? Сен махаббат дертіне шалдығып жыладың. Senin mıncırdı, hiç kandı. Meselen bu vatkan çok değil mi? Özüm de tık kıştay vermiş miyim? Yok, yok, yok. O tık kıştay vatkan değil mi sen mi? Bu Ayşan Hanım ayıttı koy gazır. Sen cıladın, cılağın bir şakta da meselen çeşi var. Sen öz meselen de özün çeşesin yendi, Timur. Yendi. Ayşan Hanım sizge bir anime aytayın yendi. Siz kasınızga pamuşik redine Yerasıl da aldınız. Yerasıl, kadın mı diye bile deyken. Ne için cılağandı? Malades. Yok, Timur seni ne için cılağandı ayıttık mıyım? Ayşan Tıratırış ben ayıttı bireyim ne için cılağandı? Просто ол бір нәрсе естігісі келіп тұр, сен просто аренаны қатты жақсы көресің, сол үшін жыладың деп. Осы нәрсені айтасаңдар болды. Сержанды да аласаңыз трио боласыздар. Сержан, Сәке бар, Ерасыл бар, Айжан ханым сіз бар. Сөз бар ғой енді, адамның мамандығы бес тиын болмаса адамдығың дейді ғой. Ерде енді кешегі жағдайға бірден бір себепкер Айжан ханым деймін, осы Ләззат ханым сыртта болып отқан жағдайына. Бірінші ол удар бағанағы Нұрлыбек есім иә, Нұрлыбектің бағанағы сезімі жоқ, Айжанға сезім бар дегені. Екіншіден Айжан ханым соны түсіне тұра. Нерден нагло күліп шықты ғой, гордо кәдімгідей. Менің ойымша ойлаймын, сол жерде бір күн болсын, хотя бы бір күн болсын сол жерде отыру керек еді. Ләззат өз-өзімен келіп алғанша, Нұрлыбекпен шешіп алғанша, содан кейін барып Айжан ханым сіз шықсаңыз орынды болар. Сөзіңізді аяқтайсыз болам ба мен? Кім Димаш? Екі жастың арасында. Өтініш, сөзіңізді. Екі жастың арасында не дейсіз? Осымен төртінші рет. Қазір Сержан, бір минут. Өтініш, екі жастың арасына түсіп жүрген сен айтып отырсың ба бұл сөзді деп айтты. А, жарайды. Сержан, екі жастың арасына түскен енді. Сіз жарайды енді, ол туралы айтпай қой. Және де мен айтайын дегенім, негізінде Айгүлекке сәл кішкене не болып отырмын, бір түрлі Айжанға қарай бір қатты бір андай бір атаковать етіп, бір атакуешім ба, бірден келіп отыр да, Айгүлек. А, Айгүлек. Негізінде мен кеше қасында отырғам Айгүлектің ше. И сәл Айгүлектен байқағаным, мен айтса екен, мен болса екен деген сондай болды да. Сондықтан қазір Айгүлек, сәл өзің бір пайызын не беріп кетсең, неге сен Айжанды сонша жек көріп отырсың? Жек көру емес, менде де адами тұрғыда ішкі адамгершілік деген бар да. Кешегі состояниесін көрдің де, инстаграмға салған нәрсесі өте ауыр дүниелер болғаннан кейін, шынымен мен адам тұрғысында жаным ашығаннан кейін мен Айжанға ренжіп айтып жатырмын. Сол барлық арақатынасты бітіріп алғаннан кейін ортаға да кіруге болатын еді деп. Кешірім. Рахмет, енді біз Нұрлыбек мырза келді ма келмеді ма көрейік, келсе шақырайық, келіңіз. Я, Нұрлыбек мырза, енді бізде бір түсініксіз жағдайлар болып жатыр. Кешеден бері қарай біз Ләззат ханыммен хабарласа алмай отырмыз. Бәрі дұрыс па, бұрыс па, ешқандай бір хабар жоқ. Тіпті бір ата-анасынан да хабарлай алмай отырмыз, ұялы телефондары жоқ. Енді көршісіз, кеше сіз апарыпсыз, хабар бар ма, не жағдай? Саламатсыздар ма, Альмира ханым, саламатсыз ба, Бауыржан мырза, саламатсыздар ма, құрметті қатысушылар және Сұлтан Бенд командасы. Сіздерді көргеніме өте қуаныштымын. Біріншіден айта кеттім, енді жақсының жақсылығын айт, нұры тасысын дейді. Осы кешеден бері, осы жерден шыққаннан бері Жулия ханым мен Айгүл ханымға көп-көп алғысым шексіз. Сол кісілер алаңдап, қайта-қайта Ләззат сұрап, хабарластыңыз ба, халық қалай екен дегендей нетіп жатыр. Енді кімнің кім екенін осындай жағдайда білесің. Нағыз дос деген осындай болу керек деп ойлаймын. Осы Жулия ханым мен Айгүл ханымнан үлгі алсын деймін. Және де барша осы көрші еліміз қырғыз еліне де көп-көп рахмет, көрермендерімізге. Ол кісілерді алаңдаумен қайта-қайта жекімізге жазып жатыр, не болды Ләззат ханым қайда деген секілді. Қырғыз еліне ассалаумағалейкум, аман болыңыздар, ел аман, жұрт тыныш болсын. Және де осы жерде кеше Ләззат ханым мен Алия ханымның арасында орын алғаннан кейін, түсініспеушілік орын алғаннан кейін мен сыртта жаздым ол кісіге WhatsApp-ына. Ләззат ханым, жаңағыдай сіз осындай жағдай болып жатыр, арылыңыз Әлия ханым екеуіңіз. Жол ортада сізге бірдеңе болып қалмасын, үйіңізге аман есен жеткізіп сайын, жалғыз қалдырмайын сізді деп үйін аман есен жеткізіп салуға тырыстым.
Бірақ енді жол жөнекей ол кісі, неге олай істедің, мен сені жақсы көрім бе деп жылап, өз-өзін ұстай алмай, есінен танып екі-үш рет айтып үйіне әрең жеткізіп бетіне су шастық, көшеде тоқтадым, көшеде өтіп бара жатқан халық келіп, әйтеуір жан жақтап аман-есен үйіне жеткізіп, енді жеткізгенде қақпасынан примерно үй жағына жеткізіп тастадым. Осы жерден мені қалдыр, болды, дальше апармай қой, саған рахмет деп қоймай, ол жерде сол жерде жылап түсіп алдым машинадан. Содан бер хабарсызбын, звандасам, телефон өшірулі, WhatsApp-на жазсам, WhatsApp желісіне де ответ қайтармайды. Альмира ханым, мен айта кетсем болам. Одан кейін сіз сторис, Instagram-ға сторис салған ғой енді, сізді белгілеп, сен менің махаббатыма сенбедің, болды, қош бол, сау бол, бұл менің соңғы стористарым шығар деген сторис сіз өзіңізге алыпсыз. Өзіңіздің парақшаңызға. Иә, мен де өзім кеше содан қатты қиналдым, мен де түнімен ұйықтамадым, ол кісіні бармаған жерім жоқ, мен де іздедім, сол ықшам ауданның барлық жерін қарадым, жан жақ достарынан, оқырмандарынан бәрін сұрастырдым, таппадым, мен сторисіме салдым, иә. Альмира ханым, мен айта өтсем бола ма, рұқсат па? Мен жаңа хош келдіңіз, Нұрлыбек мырза, Нұрлыбек қой, дұрыс па? Мен жаңа түсінбей қалдым сізді. Менің темамды сіз көтеріп отырсыз қазір ше. Сонда сіз қазіргі кешегі болған жағдайды біріншіден маған жауып отқан сияқтысыз. Сіз қиналдым деп отырсыз ғой, сіз қиналған жігітке вообще ұқсап тұрған жоқсыз. Вообще ұқсап тұрған жоқсыз. Қиналған сіз ұйықтап, ұйқыңызды қандырып, әдемі жуынып, тазаланып, аяғыңызға дейін жылтыратып сөйтіп келгенсіз. Мысалы, ол сіз қиналған адамның жөнін бежеге салмаңыз біріншіден. Сосын екіншіден сіз өзіңізден көрінгіңізге отқан жоқ, менен көрінгіңізге отыр ма? Сонда кешегі жақ көрінгіңізге отыр ма? Кешегі жағдайды. Мысалы үшін ол жерде ол менімен қоштаспаған, сізбен қоштасқан ғой. Байқамадыңыз ба сол сөзді? Бұл жерде сізге ренжіген, барлық жағдайдың бәрін сізге махаббатымнан бітті, өштім, талдым, өлдім деген. Кімге байланыс сонда? Сонда ол маған махаббаты жоқ оның, маған реніші жоқ, не болса да. Біз қыз арасында әйел адамы, біз өзіміз шешіп аламыз. Сіз оны еркек сияқты ер адам сияқты көтеріп отыруыңыз керек еді. Дұрыс демедіңіз. Жоқ, Алия ханым, сіз мені тыңдаңыз, сіз менің сөзімді дұрыс түсінбедіңіз, өйтіп сіз ашуланбаңыз. Мен былай деп айттым. Алия ханым екеуінің арасында түсініспеушіліктер болғаннан кейін мен ол кісіні жалғыз қалдырғым келмей, үйіне жалғыз қайтпасын деп осы жерден хабарласып, үйіне аман есен жетіп саған келді дедім. Тұра тұрыңыз, тоқтаңыз, кешіңіз, сөзіңіз бұл жүрейін. Дәл сіз осы кезде именно осы сөзді қайталап отырсыз. Алия ханыммен болған жағдайдан кейін, сонда мен оны сіз сонда қалай отырсыз, менен қорғап отырсыз ба? Сіз өзіңізден қорғау керек, ләззат. Нұрлыбек, мен емес, сізден қорғау керек. Бір минут. Енді сен жалпы енді Алия ханымды бірінші рет көріп тұрсың ғой, дұрыс танымайсың ғой. Біз жақсы танимыз, біз жауап бере салайық бұл кісіге. Сен әуре болмай, тып тыныш күшті отыра бер. Жалпы енді былай ғой, Алия ханым, мен сіз мынау ашуланып кеттіңіз, түсінбедім мен. Сізді цеплять етіп жіберді ғой деймін, походу кешегі ләззатпен болған жағдай, сізбен болған. Енді сізді сәл түртіп кетуі мүмкін, бірақ сөйлеп жатырсыз ғой, енді сәл тыңдап үйреніңіз да, и сөйлеген кезде арасында демалып қойсаңызшы. Мен демалмай сөйлеймін арыстан. Сосын айтып отырсыз ғой жаңа, енді ойбай сен күшті жылтыратып келіпсіз ғой, анау мынау әп әдемі, ондай адамға құсап отырған жоқсыз ғой деп. Сіз қаяқтан білесіз, кеше звондап сұрадыңыз ба сіз негізі? Мен звондап сұраған жоқпын. Адамның түрінен ақ көрініп тұр. Ұйықтап келген адам мен арыстан ұйықтамай келген адам екі түрлі болады, уайымдаған адам. Неге ол мен түртпеске? Потому что менің есімім аталып жатыр мына жерде, как будто Алия ханым кешкісін ләззатты ұрып кететін деп қорқытып сондай ақ істеп отыр бұл жігіт. Мен сөйтіп көрсетіп отыр ғой, мен сөйтіп түсініп отырмын мысалы үшін. Сіз негізі Алия ханым, сіз қате түсініп отырсыз негізі. Онда сіз онда жалғыз мен емес, қанша адам отырып онда қате түсініп отыр деп, 30 адам отырып мысалы үшін, ал сіз дұрыстап оны астын сызып әдемілеп айтуыңыз керек еді. Осы жерде жағдайлар неше түрлі жағдай болды, маған қатысты жағдай болды, сол үшін мен алып кеттім деуіңіз керек еді. Сіз шыны керек мойындау керек, кеше бәленің бәрі осы Алия ханымнан басталды негізі. Жоқ, Альмира ханым болған, менен басталсын. Сіз кеше ләззат ханымға келіп настроениесін бұзбаған кезде ондай жағдайға мож түспеуі мүмкін еді. Кешіріңіз, онда Арыстан мырза, дәл сіз сол жерде сырласуда болдыңыз ба? Жоқ, мен осы жерде отырмын. Сіз бұл жерде болған жоқсыз. Қандай жағдай болмасын, біз әйел адамында мысалы арасында ондай болады. Ол шыны керек. Ол жерде бар шарылып ештеңе болған жоқ. Бар болғаны біз ұрыстық. Бар болғаны ұрыстық. Ойбай анау мынау деп айтасыз, бірақ кешегі тірлігіңіз сол сөзіңіз әше сәйкес келмейді. Айғайламай сөйлейікші. Өтініш, Алия ханым, айғайламай сөйлейікші, өтініш. Жоқ, қай уақытқа сәйкес келмейді? Енді сіз айтып жатырсыз ғой, сіз уайымдаған жанға ұқсамайсыз деп. Уайымдаған жан алба жұлба киімнің
бар, жыртық-жыртық болып, бірдеңе болып келу керек па, мен түсінбедім. Ол тазалық па енді ол енді? Ол тазалық болған менде ол сап сынақтай болып, дайындалып келіп отыр ғой эфирге. Жоқ, Әли ханым, мен қандай келуім керек бұл жерге? Ойындаған түрде ештеңе істеу керек енді. Енді үйдің киімімен келу керек па? Әли ханым, мына жерде қаншама халық қарап отыр. Мен қандай күйде келуім керек? Алба-жұлба, шаш деген үйпа-түйпа. Мұжық-мұжық киіммен осы жерге келуім керек па? Қандай күйде келуім керек? Жоқ, енді Әли ханымның алыстан көзі көрмейтін шығар. Бұл кісінің ұйқысы қанбаған түрінен көрініп тұр, көзі қызарып тұр. Әли ханым, олай бірақ сенімді айтудың қажеті жоқ. Жоқ, барлығымыз. Иә, Нұрбек мырза, сіз кірген кезде Айжан ханыммен тіпті амандаспадыңыздар. Екеуіңіз әлде сыртта көрісіп алып едіңіздер? Жоқ, амандасамыз, саламатсыздар ма? Бір амандаспай бірден отырдыңыз да, қалайсыздар дедіңіз де, бірден Ләззат ханым туралы бастап кеттіңіз. Соған қарағанда кездесу басқа мағынада болмаған сияқты ма, қалай? Ешкім кездесу болмады. Кешегі жағдайлардан кейін кездесу болмады. Айжан, бола ма? Енді қара, ассалаумағалейкум. Бұл жерде қазір Әли ханымға не үшін бұрып жатқанын мен түсінбеймін. Арыстанның несі? Ләззат ханым қанша қызбен ерексе де бұндай нәрсеге дейін бармаған. Нұрлыбек, сен сол кезде қазір отырып, сен кірген сөзіңнің пысымыласы білесің бе қалай басталды? Әли ханыммен басталғаннан кейін нағыз достар сендер, нағыз көрші сен сияқты болмай ақ қойсын, мен саған айтайын. Ал мақұл, көршіге екен. Көршің жақсы араласасың, мен білемін сен Ләззатпен қалай сөйлесесің, бірге де жүретіндерің, жобаға дейін білетінім. Сен бір бардың ба, үйлерің жақын екен, үй жағына барып, ал сонша уайымдаған екен, сонша сторис, үй жағына барып, бір есігін тақылдатып, қолына бір шоколад алып, егер неравнодушный сонша бір керемет жігіт болсаң, барып көрдің ба, жағдайын сұрадың ба, ал мақұл, звондамасаң. Блокқа тығып тастат, көршің ғой. Жоқ, көрші болғанда прям мындай біз көрші емеспіз, бір районда тұрамыз. Бауыржанбыз. Бір районда тұрамыз. Үйін білесің ғой сен? Үйін білгенімен нақты үйін білмеймін, бірақ үйім маңына түсіп алды. Сен үшін барып туысқандарыңмен танысып, оның характерін білесің ғой Ләззаттың қандай екенін. Туысқандарыңмен таныстырады екенсің, күніге бір керемет бір дүние жасап. Иә, бізде жарнамадан кейін сонша жыр болған Ләззат ханымның стористарын көрейік, өйткені көрермен әлі көрмеген шығар. Біз не үшін, не дау болып жатыр, не әңгіме болып жатыр, біз неге Ләззат ханым үшін қорқып жатырмыз, өйткені осы бір стористар себепкер болған. Жарнамадан кейін бірге көреміз. Жарнамадан оралдық. Нұрлыбек мырза келді, бірақ кездесу болмаған екен. Және де келіп, кішігірім біздің Әлия ханымға сізден болған жағдай деп айтқандай болды. Әлия ханым дұрыс түсінбей, соны анықтап жатқан жайымыз бар. Пікір айтқысы жандар. Осы жерде бірінші рет мен Нұрсұлтанның пікірімен қосылып отырмын да. Нұрлыбек мырза, ассалаумағалейкум. Қош келдіңіз. Сіз келе салып, бұл жерге кінәні Әлия ханымнан көрмей ақ қойыңыз біріншіден. Егер де сіздің жасыңыз қаншада? 34-те. 34-ке келген ақыл тоқтатқан ер азамат болсаңыз, көкейінде кішкене болсын ұяты болса, кеше Айжанға деген сезіміңізді кішкене болсын қыса тұратын едіңіз. Мына жерде Ләззаттың бетіне бұл жеткізіп айта салмай тоқтады деп келіп Айжан ханымға сұрады, сөз салмайтын едіңіз. Сосын айтатыным, жаңа далаға шықтым, шығарып салдым, жағдайын кішкене уайымдадым деп атсыз ғой. Егер сіз конкретно жағдайын ойласаңыз, бұл жерде сразу Айжан ханымға сөз салмайтын едіңіз, кішкене болсын ұятыңыз болса. Мен сізге бетіңізге айтайын, бәленің бәрі сізде, Әлия ханымдаңыз. Иә, бірінші біз Ләззат ханымның стористарын көріп алсақ, енді біздің кейбір апаларымыз бар, иә, инстаграмда отырмайтын жандар бар деген сияқты. Біз кірдік екен, инстаграмда отырады екенбіз деп өзіміздің ішімізде әңгіме өрбіте бермей, бірінші стористі көріп алайық. Ләззат ханымның кеше түнде барлығымыздың есімізді шығарып салған стористарын көрейік. Өмірде ерге бәріне жақсылық істейсің, олар наоборот саған артынан пышақ сұғады. Маған мамам айтатын, ақ көңілдігінен өлесің көргенде деп. Кімге барып айтам, кімімді мойнымда жоқ. Өмір сүргім келмейді мені. Бұл өмірде вообще ешкім шынайы емес екенін соған көзім жетті. Мен бұл өмірде ешкімге керек емес екенін түсіндім, әкешімнен басқа. Иә, осы
Осы және ол басқа да стористар болды, бірақ біз оны көрсеткіміз келген жоқ, өйткені сондай бір ауыр сөздер бар. Тек қана бір эфирге келетіндей ғана стористарын жүктеп алып көрсетіп отырған жайымыз бар. Білмеймін енді, жаңа жарнама уақытында біз үйтіп-үйтіп негізі қатысушылардың үйіндегі адамдардың біз номерін жазып қоямыз, өзімізге керек болып қалады енді. Қатысушылар кейде хабарласпай кетуі мүмкін деген жағдаймен сол номерлердің ішінен біз Ләззат ханымның қызының номерін тауып алған едік. Қазір біз хабарласып білсек. Есімін білмейді екен бірақ. Ләззат ханымның қызының. Қазір бен өзім сөйлесіп алайын. Алло? Саламатсыз ба? Сіз Ләззат ханымның қызысыз ба? Сен маман ғой, Ләззат ханым? Мен маман. Аха. Ләззат ханым, есіміңді сұрап алсам, мен білмейді екенмін, айыпқа бұйырмасаңыз. Менің есімім Ақгүл. Ақгүл? Аха. Мхм. Есіліп тұр ғой дауыс. Мен қосайық бағдарламасынан хабарласып тұр едім. Ләззат ханым, үйіңізде ма? Кеше енді барлығымыз қорқып кеттік енді. Сондай бір стористар, сондай бір жылаған дауыстар. Үйге келді ма? Сіздермен бірге тұрады деп естідік. Иә, біз мамамен бірге тұрамыз. Саламатсыздар ма? Біз негізі мамамен бірге тұрамыз. Бізде мамам сізді эфирден кейін үйге келетін уақытылы сізді. Үйге келе жатқан кезде шай қоя сал, мен келе жатырмын деп айтады, хабар беретін. Вот кеше эфирден кейін мен көргем, мен короче 2 шақырым магазин бар бізде. Қазір қобалжып тұрмын ше. Жоқ, қобалжымай айта беріңіз, біз барлығымыз білгіміз келіп отырған. Мамам мен күйеуімнің жұмыстан келетін уақыты бір. Мен как раз магазиннан тамақ алып келе жатқанмын, үйге шай қоям, дайындаймын деп ше. Сол кезде мен көріп қалған. Просто үйден алшақта примерно күнде мамамды Нұрлыбек аға тастап кеткен. Сосын мен күтіп тұрдым алшақта. Сосын Нұрлыбек аға кетіп қалғаннан кейін мен мамам қасына барлайтын. Мам не болды дедім, көңілген жоқ қой дедім. Ол маған ұрыс тастапты. Бар үйге деп сіздің вообще жалғыз бар деген сияқты маған бөтен адам ұқсады. Мен айттым, ладно дедім, неге үйге бара беремін, қой шай қоя беремін дедім. Мам көңілгенді түсірмеші дегенде айттым. Ұмытпай дейді, жарты сағаттай өтеді примерно. Сосын мен ойладым, может мама Нұрлыбек ағамен қайтадан кетіп қалған шығар, может сөйлесіп жатқан шығар, или араларында бірнәрсе болып қалған шығар деп ойладым. Жарты сағат өтеді, мен жоқ, мамаға звондаймын, тұрсам көтермейді. Далаға шығамын, қараймын, может тұрған шығар дедім. Сөйтсем мамам жоқ, тұрған деді, кетіп қалған. Демек үйге келген жоқ? Үйге келген жоқ, маған айтты. Мен оны Нұрлыбек аға тастап кеткен, мен оны көрдім ғой. Тұрғанын көрдім, мен мамаға жақындадым. Маған не болды деді, настроение жоқ, не болып қалды деді. Маған ұстаса баршы, үйге жағаласпашы деді да, шай қоя берші деді. Үйге бардым, үйде жарты сағаттай отырдым, күтіп жоқ. Мен ойладым, Нұрлыбек ағамен қайтып кетіп қалған шығар. Может екеуін араларында бірнәрсе болып қалған шығар деп ойладым. Потому что мен эфирді вообще көрмегенше маған негізі қызық емес. Отырдым, жарты сағат жоқ, может сыртқа барып келейінші дедім, может бірнәрсе болып қалған шығар дедім. Сыртта да жоқ, мамаға звондадым. Мамаға 2 галочка барады да, бірақ оқылмайды сообщениесі. Демек сол кешегі стористарды салған уақытта және де тиктокқа тікелей эфирге кірген уақытта ол кісі үй жақта болған жоқ, иә? Болған жоқ. Содан бері келген жоқ? Сторисқа салған дейін мен стористардың вообще түнгі түнде бірақ қана көрдім, потому что мен телефонға қарайтыным толық түсініп үйде тіршіліктермен. Сосын мен ойладым, может Нұрлыбек ағамен жүрген шығар деп, потому что Нұрлыбек ағаның нөмірі менде жоқ ше өзінде. Мен оны қаяқтан табатынымды білген жоқ, мен өзім ойлап өзімді басып отырдым, может Нұрлыбек аға екеуі жүрген шығар бір жерде деп. Сіз үлкен қызысыз ғой, иә, Ләззат ханымның? Сіз үлкен қызысыз ғой, иә, Ләззат ханымның? Иә, мен үлкен қызымын, иә. Сіз тұрмыста бірге, барлығыңыз бірге тұрасыз? Иә, иә. Түсінікті, рахмет Ақгүл. Енді қандай жағдай болмасын, бізге хабарласып айтуыңызды өтінемін. Нұрлыбек аға дәрі жабылып тұр ғой, ол қобалжымайды анау мынау деген сияқты ше, бірақ мен кеше мен екеуін келген кезде көріп қалдым да, екеуінің ара қатынасы прям Нұрлыбек аға құшақтап деп андай қобал не поддержкасын беріп жатты да, и оған дейін де жобаға дейін де мен мамам екеуінің отношениелерін байқап жүргенмін, то что прям көмектесіп қиналғанды жанынан табылатын.
Так что ол адамдар, білмейтін адамдар, өйтіп жабылмай қойсыншы деп айтыңыз, мен қазір көріп, мен енді біліп отырмын, что Нұрбек аға не в курсе екен, он қайда екен. Вот қазір мен уже біліп отырмын да, что ешкім білмейтін. Жақсы, рахмет, Ақгүл. Жағдай бір белгілі болса, бізге хабарласып айтарсыз. Нұрлыбек мырза, кеше көрдім дейді. Сіз көріп пе едіңіз қызын? Қызым жоқ, мен қызым көрмедім. Мүмкін... Ақгүл, я есімі? Атын білмедім, шыны керек. Сол айтеді ғой, аты кім екен? Қызым мен таныспаған. Мен енді айтып отырмын ғой, жеткізіп тастадым жаңа жолда бірдеңе болып қалмасын деп. Мүмкін сол кездерде түсіріп жатқан кездерде көрген шығар сыртынан. Ал бай мен өзім нақты көрмедім. Жоқ, оған дейінге сіздің Ләззат ханымға деген қарым-қатынасыңызды көріп жүрміз. Сондай бір жақсы көретін адамның кейпінде жүреді, аяқ астын не болып қалды деп Ақгүл де түсінбей жатыр екен қызы. Енді оның бәрі кеше айтта кеттік қой, мен оған қанша рет ескерту жасадым. Мен көзімше өйтіп жігіттер жайлы айтпашы, айтпашы деп. Мен айта кетейінші осы кезде, Нұрлыбек мырза, қош келдіңіз. Мен сізге кеше хабарластым ғой кешкісін, мен Джулия. Сіз маған айттыңыз, мен Ләззатты үйіне апарып тастадым, қақпасынан кіргізіп жердіңіз деп нақты айттыңыз. Мен сізден екі рет сұрадым. Потому что я хотела убедиться, нақты кірді ма үйіне деп. Сіз айттыңыз, я сіз мен сұрадым, кіммен тұрады негізі деп. Мен білсем, папасы тұрады деп айттыңыз, иә? Бірақ біраздан кейін маған Айгүлек хабарласқан болатын. Сіз Айгүлекке айтыпсыз, үйіне емес, көшеде қалдырып кеттім деп. Неге екі сөйлеп тұрсыз? Біз түсінбей тұрмыз мына жерде. Айна бұлақ жақта тастап кеттім деп. Маған басқа ақпарат бересіз, бұл кісіге басқа ақпарат бересіз. Жоқ, енді біз Айна бұлақ жақта тұрамыз осы. Айна бұлақ жақтан ол үй жағына примерно. Сол жерде айтты, мен осы жерден түсіркетші болды деді. Осы жерде түсіркетші. Және де мен кішкене білмеймін, сеніңкіремеймін. Мен уверена емеспін, бірақ десе де сұрайын. Кеше мен сізге де жаздым, Ләззатқа да жаздым түнде. Біз 12:01 кезінде хабарластық Ләззатпен. Одан кейін ол трубкасын алмай қойды мүлде. Бірақ мен жазғанымды оқып тұратын. Бір уақытта 2:00 кете где-то сізге барып тұрды. Мен сол кезде жаздым сізге. Оқыдыңыз и уже оқымай тастадыңыз где-то 2:30 кезінде. Сол кезде Ләззат та оқымай қойды. Бұл совпадение ма или қалай? Жоқ, мен ол кезде өзім. И таңертең тоже самое. Сізге де ашылды сообщение. И Ләззатқа да уақыттары ұқсас негізі. Онысын енді білмедім. Сіз мен өткенде кеше көп адамдар жазды. Тек сіз емес, қаншама қырғыз елі жазып отыр, басқа да Ләззаттың оқырмандар, қолдаушылар жазып отыр. Оның бәріне бірдей мен қайта-қайта жауап қайтарып отыруға уақытым болмады. Шынды керек, өзімде көңіл күйім болмады. Иә, керемет. Менде күдік бар, сіздер Ләззатпен бірге болған сияқтысыздар. Негізі сіз көрген сияқтысыз Ләззатпен кеше. Ол сұрақты былай емес, былай қою керек еді, Жүле. Сіз кеше Жүле ханымға Айна бұлақ жақта тастап кеттім дедіңіз. Айгүлек ханымға? Жоқ, керісінше, маған үйіне апарып тастадым деді. Енді біреуіңізге былай, біреуіңізге олай деп дедіңіз ғой, дұрыс па? Бұяқ кеп сол әңгіменің бір бұрмалап бір деңгесін еттіңіз. Содан кейін қазір қызы не деді Әлмира ханым? Үйге қонған жоқ деді. Менің көкейімде бір менің емес, бұл жерде жарты қатысушылардың сұрағы бар. Ләззат ханым, сізбен болды ма түнде? Жоқ, болмады. Есік алдына апарып тұрса да қайтып ойланды да шығып кеткен шығар мүмкін. Әлмира ханым, айта кетейін, бағана Жанғазы мен Нұрсұлтан пікірлерін айтып жатыр ғой үміткерге қарсы. Жоқ, қазір мен жаман ойлап қалды көбі. Просто алып бірге жүрдіңіздер ма, бірге сөйлестіңіздер ма деген ниетпен айтқанмын ғой мен. Жоқ, бағана айтып отырмын ғой, осы жерден алып кеткеннен кейін мен алып бардым өзіміздің ықшам районға. Бірақ нақты қай жерде тұратынын білмеймін. Мен осы жерден қалдыршы болды деді. Мен осы жерден қазір өз өзіме келіп дем алып, сосын үйге кіремін деді. Негізі қараңыздар, Бауыржан мырза, қараңыздар, иә, Джулияға үйінеден кіргіздім деді. Мен сол түнгі сағат 11:00 кейін қалаға шықтым. Мен шынымды айтсам, көп рет звондадым, менде тұр барлығы, жаздым да алмады. Мен қайта-қайта суретке түсіріп жібердім, мен зар өлем жүрмін, айтшы мен барайын, любой жеріңе барамын дедім да, сосын Нұрбекке хабарласып сұрадым, адресін айтыңызшы деген кезде маған айтты, мен үйін точно білмеймін, өйткені үйіне жетпей 3-4 көше деді ма, 3-4 үйден бұрын түсіп қалды деді. Енді Джулияға үйіне апардым деп тұр да, менімше бірге емес, мүмкін сол апарған жерін қайда болғанын білетін сияқты менің ойым.
Қазір Ләззат ханым қайда екенін сіз білетін сияқты отырсыз да. Может, оған сіз ешкімге айтпаймын деп те қойған шығарсыз, сосын да айта алмай отқан шығарсыз. Бірақ біз шынымен қатты уайымдадық. Қаншама редакция ұжымы, қатысушылар, біздің өзіміз группада іздеп, бір-бірімізге жазып, не болып жатыр деген дүние. Егер білсеңіз, қазір жасырып қалмай, негізі айтқаныңыз дұрыс сияқты. Жоқ, мен оның қайда екенін білмейді екен, өзім де хабарластым. Телефондар өшіп жатыр, өзім де хабарласам, өзім де таппай қойдым. Альмира ханым, Бауыржан мырза, мен бірнәрсе айта салайын, мен мынарда ойланып отырмын да, біраз пікірлерді тыңдап ше. Негізі сендер Ләззат екеуің, мен жақсы танимын, Нұрлыбекті де танимын, Ләззатты танимын. Қосылайықтан сезон біткенде, біз жаз бойы стримде отырғанда, сендер бір-бірің үйіне тамақ ішуге, қонаққа барып, сөйтіп араласатын жансыңдар ғой негізі. Мен қазір ойланып отырмын, бұлар негізі әңгімелері иньяндар келеді. Екеуі бар ғой, екеуі біраз нәрсе. Шындыққа келген кезде екеуін қазынан ойластырып осы дүние шығып жатыр ғой. Осы жерде айта кетейінші. Нұрболат, сіздер барлықтарыңыз Нұрболат мырза, ой, Нұрлыбек мырзаға жабылып жатсыздар ғой. Негізі Нұрлыбек мырза кеше келмеймін деген бізге. Мен келгім келмейді. Мынандай жағдай маған ауыр. Бір қызды жылатып, екінші қызбен кездескім де келмейді. Маған кішкене демалыс беріңіздер деп өзіңіз айттыңыз ғой, біздің редакторымызға солай айтқан екен Аминаға. Одан кейін біз жарайды енді келмесе деп қойған едік, бірақ кешегі мынау Ләззат ханымның жоғалуы бар, хабарласпай кетуі бар, соңғы рет Нұрлыбек мырза апарып тастады дегенді естіп, Нұрлыбек мырзаға айттық. Келіп бір ауыз айтып кетіңіз. Неге кездеспегеніңіз? Өйткені Айжан ханым бар мында екі ортада. Жарайды енді Ләззат өзінше бір бөлек әлем болса, Айжан ханым өзінше бір бөлек. Қой, енді сіз едегесіп сөз салмаған шығарсыз Айжан ханымға. Альмира ханым, сіз әрдайым дұрыс айтасыз ғой, бірақ мен не айтқым келіп тұрғанын білесіз ба? Бұл жігіт Ләззаттың қандай эмоциональный екенін біледі. Соны біле тұра, мына жерде ортада сап отқанында бір ол жерде бір гәп бар да. Альмира ханым, мен осы тұрда мен айта кетсем болады ма? Дәл осындай жағдай болады деп мен күтпедім шыны керек. Мен білесің ғой, Ләззаты болмайтынға ашуланып кетеді. Именно осындай жағдай бізде ешқашан болмаған. Енді Альмира ханым бағана айтып жатсыз ғой, барлығы жабылып жатыр деп ше, шыны керек Нұрсұлтан да Жанғазы да еркек емес, ұятың жоқ екен деп жатыр. Мен шын керек үміткерге таңғалып, өте сабырлы жігіт екен, бүкіл пікірді қабылдап отыр. Енді мен айта кетейін, бір емес, екі емес, үш емес ескерттім деді ма? Деді. Ой өзгерді ме? Өзгерді. Нерде кез келген қыз осы бағанағы Ләззат ханымның орнында болса, бұл үміткер өзінің айтатын болса, мен сезімім өшті, мен басқа сезім ашылды десе, кез келген қыз орнынан тұратын етті, болды, бұл таңсық үсті, іштенгесі жоқ деп отыра салатын еді. Енді бұл Нұрлыбек аға кінәлі емес қой, берді бағанағы Ләззат ханымның көңілі сондай екен, мінезі сондай екен. Ешкім білген жоқ, шыны керек бұндай жасайтын. Өзі айтып отыр, мен білген жоқ деп отыр. Өйткені кінәлі болып отыр, кінәлі болып отқасын, сүттен ақ судан таза болып, сабырлы болып, салмақты болып отыр да. Енді мен сізді түсінбей тұрғаным, сіз кімді алдап жатсыз? Ләззат ханымды алдап жатсыз ба, немесе халықты алдап жатсыз ба, или бізді алдап жатсыз ба? Осы жерде айта кетсем бола ма? Альмира ханым, осы жерде енді қатысушылардың бәрі айтып отыр ғой, осындай сияқты мүмкін деген сөздерді желательно айтпасаңдар. Себебі сендер қазір кеше түнде сізбен бірге болды ма деген сөздің өзі тек қана Нұрлыбекке емес, сол жерде Ләззаттың да абыройына нұқсан келеді. Альмира ханым, сол себепті айтасыңдар ма, айтасыңдар ма, фактпен айтыңдар, сондай сияқты мүмкін деген нәрсені айтпаңдар. Жоқ, Альмира ханым, бұл жерде үміткер не үшін пікірлерді қабылдап жатыр, бұндай ауыр пікірлерді? Өйткені кінәлі осы кісіде болып тұр. Кеше мен Ләззат жылаған айтқан болатынмын, бұндай үлкен махаббат болған жоқ қой депші. Оказывается, бұл жерде Нұрсұлтанның айту бойынша бұлардың махаббаттары сыртта басталып қойған. Сол үшін бауыр басылушы болғанда кеше жылаған. Ал Ләззаттың қазір істеп отқаны, мен төртінші сезон басында өздеріңіз білесіздер, экс қатысушы дәл осылай жылап жоқ болып кеткен. Сол кезде психолог келіп барлығын айтқан кезде бір диагнозды айтқан. Ол кісіде сондай диагноз, ол кісінің барлығын күтуге болады. Ал сіз осы жағдайдың барлығына өзіңіз кінәлісіз. Сізге просто внимание ұнап қалды, ана қыз лайк басты, анау бүйтті, анау сөйтті, неге келдіңізді ойыңыз әртүрлі өзгеріп жатыр. Сіз кеше тоқтаттыңыз, дұрыс па? Басқа қызбен танысып бастадыңыз, сіз не үшін оны шығарып саласыз вообще? Сіз өзіңіз көрдіңіз жылап жатқанын ше? Жылап жатқанын көріп тұрып, сіз шығарып салып, үйше құшақтап қыз айтып жатыр қазір ғана. Құшақтап осылай жылап тұрған ғана көрдім, одан көрген жоқпын деп тұр. Енді мен анадай жағдайдан кейін мен оны жалғыз қалдырып кете алмадым. Өйткені бұл жерде қазір жалғыз қалып қалады, бәрлеріңіз жан жаққа кетіп қаласыздар. Ол қалай үйіне қайтады дегенмен де ой мазалады. Жолда бірдеңе болып қалады ма? Оған да рахмет. Кеше шынымен де Әлия ханыммен болған жағдайдан кейін Ләззат шынымен де өзін жайсыз сезінген рас негізі. Айбек. Жоқ, Альмира ханым, егер де бар болса сөйлемеген қатысушылар. Қазір бере салам. Бір қазір мына жерде Әлібей дұрыс емес бұрмалап жатыр да менің әңгімемді. Мен айттым, түнде дұрыс айтты Әлібек негізі. Әлібей дұрыс айтты. Арина, сен кеше түнде Тимурмен болдың ба деген сұрақ әдемі ма? Мысал үшін. Кешіріңіз, мен мына жерде көріп отырмын ғой.
bu bәрі енді жерден алып жерге салып отыр ғой, не үшін? Бұл жерде бұл кісінікі бәрі дұрыс қалай болды? Келді, сезім болмады, жарайды. Айжан мына жерде отырды, өзін сезім білдірді, таныстық алға. Допустим, оның бәріне көз жұмдық. Бір ақ ошибкаңыз бар. Қайта-қайта айтып отырсыз, Ләззаттың өзі кінәлі, өзі кінәлі жігіттерді көрсетті деп. Зачем оның бәрі? Мынандай ситуациядан кейін наоборот, сол кісіні наоборот көтеріп, өзіңіздің кішкене қателігіңізді сонымен жұмыс жасасаңыз, сонда басқаша болатын еді. Қайта-қайта бір нәрсені, Сержан мен фотоны көрсетті, Сержан мен фотоны көрсетті. Жай ғана повод та сіздікі. Тоқтатуға повод. Ондай нәрсе керек емес, а на самом деле істеп атқан істін мен қолдаймын үткен. Жоқ, Айбек, Айбек, мен жерде мен сені қолдамаймын, Нұрболат тұра тұршы. Айбекті қолдамаймын, мен жерде Нұрлыбектің барлық кінә өзінен да. Мен жерде Ләззатпен таныстықты тоқтатып, Ләззатты осы орнына жайғастырып, одан кейін Айжан ханымға сезім білдірсе болатын еді да мен жақта. Ол нәрсені бұл жігіт жасамады. Бұл жігіт жаңа Нұрсұлтан айтып отыр ғой, сырттан бір-бірімен таныс дейді. Мен Ләззат екеуін жүргенін осыған дейін жазда да былай да көргем, иә, жалпы Нұрлыбек, иә. Шынымен де бұлардың сыртта махаббаты басталып кеткен, сыртта бір-біріне бауыр басып қойған. Ошаққа Нұрлыбек кірді да, Ләззат кімнің Айжанның үліп-үліп басқанын көрді да, Айжанның кетер емес екенін көрді да, уже ой өзгеріп кетті да, ал Айжан ол жерде үліп-үліп баспаған кезде Нұрлыбек қазір Ләззатпен әлі жалғастырып жүретін еді. Енді мынандай нәрсе де ол жерде ше, Нұрлыбек бұрыннан Ләззатпен дос болған екен, екеуі сыртта араласқан екен. Ләззаттың енді сіз ақ көңіл екенін, сізге сеніп қалған екен білесіз. Сонда не үшін әзірге келдіңіз да, оған үміт бердіңіз? Лучше бірден келіп Айжан ханымға келгеніңіз дұрыс еді да, бұл жерде сіз қыздың сезімімен ойнап тұрса дәл қазір. Арина айтсыншы, Аринадан кейін Гүлнұр ханымның пікірін тыңдаймыз. Мен түсінбеймін да қатшылады, Альмира ханым. Адамды бөле ма білмеймін. Сержан, ситуация тура осындай болды ғой. Помните, осы жерде бір еркек тұрып осыны әңгімені айтты ма? Ешкім айтқан жоқ менен басқа. Неге сендер адамды бөлесіңдер? Дұрыс сонікі, дұрыс депті. Арина, неге? Ондай ушықпады ғой. Мынаны қараса қалай ушығып жатыр, айтып жатқан стористарын қара. Ол шықтыратын ол Ләззат өзі кінәлі. Неге ушықтырады? Бұл біледі ғой, дос қандай екен. Неге? 40-тағы әйел ғой, басында миы бар ғой. Ол кішкентай қыз емес, 18-дегі қыз емес қой мына жерде. Біз қаншама халық көріп отырмыз. Олай керек емес. Бізге қатысушылар рахмет. Бізде жарнама, жарнамадан кейін Айжан мен Нұрлыбек мырзаның арақатынасы жалғасы ма жоқ па, және де Сержанның жейдесіне тағылған сырға кім тақты, барлығын жарнамадан кейін бірге білеміз. Ортада әлде де біздің Нұрлыбек пен Айжан ханым, жаңағы Альмир айтқандай, таныстық жалғаса ма жалғаспай ма қазір білетін боламыз, бірақ белгіні жазып алсаңыздар, белгіден кейін Гүлнұр ханымның пікірін тыңдаймыз деген едік. Белгі Алияның қолында. Алияның қолында белгі. Бұлыңғыр. Ләззаттың жағдайы бүгінге бұлыңғыр. Е, Алла Ләззатқа ақ пен қараны ұғындыр. Вау. Гүлнұр ханымға микрофон ұсынайық, жаңағыдай пікірімді айтпасам болмайды дейді. Қош көрдік, Нұрлыбек мырза. Менде мынандай сұрақ болып тұр сізге. Кешегі Ләззат ханымның стористерін көрдік қой бәріміз. Қоштасу, жаңағы сізді белгілеп кетіпті бір сторисінде. Махаббатыма сенбедің ғой. Осы сторисім соңғы шығар деп бір қоштасу сторисі да. Сіз ол стористі неге өзіңіздің сторисіңізге алып салып қойдыңыз? Мақсатыңыз не? Соны түсіндіріп кетсеңіз өтініш. Себебі мен оны салғаным, оқырмандарымыздың ой пікірін, мнениелерін білгім келді. Сізге қандай ой пікір маңызды болып тұр? Адам қоштасып атыр өмірімен. Сіздің уайымдағаныңыз сонда. Жаңа сіз айттыңыз ғой, мен уайымдадым, іздедім, түнімен жаңа ұйықтамай шықтым деп. Сонда сіз оқырмандарыңыздың ой пікірін қарап отырдыңыз ба? Жоқ, мен не істеуім керек? Сол жағдайға сіз жеткіздім деп ойламайсыз ба? Сіз өзіңіздің кінәңізді мүлде мына жерде вообще түсінбей отырсыз. Содан кейін мен Айжан ханымға айтар едім. Бұл екі арада екеуіне қарап отырсаң, бір келісіп алған дүние сияқты. Ләззат ханымды бір жындығып отыр да екеуі. Сіз Айжан ханымға жазғансыз. Айжан ханым айтқан, я, сен Ләззатпен тоқтат, менде үміткер жоқ.
Sen ümitkör bolsaң, мен саған я деп айтам, сіз уверенно сұрадыңыз. Неге сіз сразу Айжан ханымға келмедіңіз? Неге сіз Ләззат ханымды екеуіңіз қазір ойнатып отырсыздар? Сезімімен ойнап отырсыз. Осы сұрақтарға екеуіңіз бірдей жауап беріңізші. Айжан ханым, мен сіздің вкусыңызды білем. Нұрлыбек мырза, мен сіз ешқашан жұп болмайсыз. Сіз оған қарамайсыз да. Просто сізде қазір үміткер жоқ, сол үшін ғана я деп отырсыз. Сіз қайдан білесіз вкусын? Көріп жүрміз сыртта. Енді Гүлнұр ханымның осылай сенімді сөйлеп жатқан сұрақтарыма, жауаптарыма соған жауап бере кетейін. Бірінші Нұрлыбек мырза жауап берсінші, стористі неге салдыңыз, қандай мақсатта? Мен сізге жаңа айтып өттім ғой, түсінбедіңіз бе? Не үшін салғанымды? Не үшін? Мен оқырмандардың, барша адамдардың ой пікірлерін білгім келді. Не дейді екен, кім қалай дейді екен деп. Және де мен ол Ләззатқа звондадым, іздедім, бармаған жерім жоқ, барлық жағын апарған жерлерін бәрін қарап қайттым. Сізге оқырмандардың пікірі маңызды ма? Жоқ, Ләззат ханымның сол жағдайға жеткіздіңіз сіз. Соның жағдайы маңызды ма? Маған барлық адамның ойы, пікірі маңызды. Оқырмандарды мен жоғары қоямын. Егер сіз шынымен жаныңыз ашыған болса, сіз Ләззат ханымды іздейтін едіңіз, оқырмандар демес. Жоқ, сіз түсінбей отырсыз ба, мен іздеп отырмын, таңға дейін іздедім деп айтып отырмын сізге. Енді соцсетте отырып алып, Инстаграмда іздедіңіз ба? Гүлнұр, стоп. Сен осылай айтпай қойшы, неге сен осылай айтасың? Диасқа күн көрсетпеген сен едің ғой. Не болды енді сен мына жерге жігітке атылып, не болды сен? Жүр, мен оның емес. Басқа адамдарды қатты бағалайтындай сөйлемеш, пожалуйста. Өтініш. Гүлнұр хан, кішкене айғайламай сөйлейікші. Жай сөйлей берсін, естіледі, микрофон бар. Есімі шығып кетті ғой тіпті. Альмира хан, мен айтып кетейінші. Нұрлыбек мырза, сіз Ләззатты қызғанып едіңіз ғой, ол шынайы қызғаныш болды ма? Неге қызғанып тұрып, сосын Айжан ханым таңдап тұрсыз? Сіз қызғанғанда ұшқын болады ғой енді. Сізде ұшқын болды ма Ләззатқа шынайы? Негізі сезім сондай көрсетіп жатқан сияқты едіңіз прям стористерінде. Неге қайда кетіп қалды оның бәрі енді? Сол ғой ше, андай өлең оқып қойған ғой. Сізде шынайы болды ма или сылтау болды ма ол сізге? Жоқ, негізі қызғаныш шынайы болды. Негізі біз екеуміз арамызда негізі жобадан тыс. Енді қызғанып тұрып неге тастап кетіп жатсыз қызыңызды? Енді бәріне өз кінәлімен айтып отырмын, оған қаншама рет мен ескерттім, Ләззат қой қой деп тыңдамайды. Мен айтып отырмын ғой. Нұрлыбек мырза, сұрақ қойсам болады ма? Не себептен сіз Ләззаттың ата-анасымен таныстыңыз? Мақсатыңыз? Ол бұға дейін болған жағдай ғой. Біз ол бұрыннан негізінде шыны керек Ләззат екеуміздің арамызда қарым қатынас болған жобадан тыс бұрын. Сіздер сонда жобадан тыс. Тыңдаңыз. Сол жобада тыс болған бұрын. Содан екеуміз ренжісіп алған болатындығымыз, одан кейін ол осы жобаға келгеннен кейін. Сіздер айттыңыздар ғой, жай ғана таныс болдық деп. Сонда достар, мен білмейді екен. Біз міне қатысушылар отырмыз, біз тіпті бір-біріміздің ата-аналарымызды білмейді екенбіз. Жоқ, мен ашығын айтып отырмын ғой, бұрын сөйтіп екеуміз жақын араласқанбыз. Бұрын деген қашан ол? Нақтырақ ашығын айтсаңыз. Бұрын қашан ол? Бұл жобаға ол кісі келмей тұрып, оның алдында біраз уақыт бұрын. Бес күн бұрын ба, он күн бұрын ба, бір ай бұрын ба? Бірнеше ай бұрын. Және де сол келгеннен кейін сіз қызғандыңыз міндетті түрде, иә? Міндетті түрде. Сосын келдіңіз. Үміткер келді ол кісіге. Үміткер келді, сол кезде біраз сезім оянды. Болды, иә. Содан кейін тағы да басқа үміткер келіп қоймай тұрғанда мен өзіңіз келдіңіз. Содан кейін Сержанның суретін көргеннен кейін, бір екі рет сізге Сержан сияқты жігіт дегеннен кейін сіз қызғанып кеттіңіз. Өтірік сылтау. Сосын көңіліңіз қалып, бірден ұнатпай табан асты Айжанын алып қалды ма? Сөйтіп ол жаңағыдай машинада да отырды, бірнеше рет ескерттім, жиі қайта соны істеп жүрді, или мені жындығып жүр ма, или шынымен де Сержанға деген ойы бар ма, оны нақты білмедім, бірақ қайта соны көрсете білді. Айтып жіберсем бола ма, сіз Сержанды көріп сонда самооценкаңыз түсіп кетті ма или? Жоқ, самооценкам. Мен тең емеспін Сержанға дегендей. Жоқ, самооценкам түскен жоқ менің. Просто неге олай істейді дегендей ғой. Жоқ, наоборот, добиваться етпейсіз ба? Жоқ, Ләззат, сен қара, мен мынандай жігітпін, мен саған бүйтіп жатырмын, сөйтіп жатырмын, я тебе еще все горы покажу, там я не знаю, да? Сізде нет, сондай қылып айтпайсыз ба? Наоборот, Сержанды көрдім деп сдаваться етіп кетіп қаласыз артқа қарай. Иә, былай істейікші, Айжан ханым, таныстық жалғаса ма? Үнсіз отырсыз бағанадан бері қарай. Мен айта кетейінші бір сөз. Мынау тура Ләззатты алдаған құсап, сені де алдап кетуге кім кепіл мысалға? Кетпеуге. Біреу осы жерде касты, біреу лайк басады, и тура сені сөйтіп алдап кетті мысалға. Бұл кісі мен байқағаным қазір мысалға 200-ді болып отыр. Қу адам мысалға. Жоқ, мен Айжан үшін мен жауап берейін. Мен лайк үшін бүйтіп
Жанегде жүгүрөтүн ондай катардагы жигиттердин катарынан эмесмин. Жас бала эмесмин, лайык басты экен. Жас бала болмасан, неап 200 болуп отсун. Сен кеше келгенде экебиз дос болгонбуз дейсин. Оны алдында казыр мисалга сөйлөстүк деп турсун. Калай түшүнөбүз мисалга? Он жок, он бурун бирнеше ай бурун биз экебиз жакшы аралашканбыз, одан кийин ренжисип калдык экебиз. Сөйлөшпөй кеттик бираз убакыт. Караңызчы, мен айта кетейинчи, эсиңизде ма, сиз биринчи рет ошол жерге келген кезде мен айттым гой, сиз сол кезде маган айттыңыз. Мадина, билмесеңиз, сөздөрдү дурустап айтыңыз деп. Энди далил болуп тургу, сиз 200 болмаганда ким болуп турсуз азыр ошол жерде айтыңыз. Биз сиздерде ара катнаш болгонун Альмира сен де билмедиң, мен де билмедим. Сол кезде бизге Лаззат ханым да айткан жок. Лаззат ханым да айткан жок, сиз да айткан жоксуз. Демек, анын алдында ара катнаш болгон экен, Лаззат ханымдын неге күйүп пысып атканын энди түшүнгөндөй болдум мен өз басым. Энди Альмира да маган толуктай келсет деп ойлойм, себеби кече сөйлөшкөн кезде таныштык ба 3 күнгө 4 күн кездесип сонча деп бул деген жана сиз апкеңиз менен тааныштырды деген жагдайларды да эстигенде 3-4 күн ичинде калай болот экен бул деп ойлонганбыз тунук ойго кадимди батканбыз бирок азыр энди жообу белгилүү болду сөзүмүз жок жана да Альмира ханым сизге сурак койгон эт ошол жерде Нурлубек мырзага сурак койсом боло ма болот отсуңдар го сиз кеше айтканда ири кесип истедиңиз ба сезимиңизди калай болду шындыктын баарын айтылды го шындык менен сөйлөшөйк баарыбыз э иә а бирок сиз неге ондой күдүк менен турсуз энди мен ойлонуп жатырмын да шынымен де көңүлү бар мекен жок бекен деп жана касым хандын соңку айткан сөзүнөн кийин ойлонуп жатырмын да сен де алдап кетпейсиң деген сыяктуу биз кичинекей кыздарбыз го энди алданып калабыз сонун сурап атканы го жарайт энди жооп берсин энди азыр мен өтө бир кыйын жагдайда отурмун азыр кечеден бери иә арине энди катышуучулар баарлыгы жабылып кетип жатыр го ошол үчүн таанышык жалгасын Нурлубек өзүңүз айтсаңыз мүмкүн бир кездешип сөйлөшүп экөөңүз бир чай үстүндө энди жаз бала эмессиздер ау айгөлөккө сөз сурайсың да азыр Альмира ханым бир ауыз айта кетсем болобу өтүнүч сендер баардыктарың уже айтарларыңды айтып болдуңдар го сендердин ойлоруңду түшүндүк тыңдадык энди экөөбүз тыңдайыкчы энди бир кездешип чай ичип әңгіме айтып иә энди азыр Лаззат ханым жок эмне болуп атканын билмейбиз мүмкүн ал теледидар карап отурган шыгар азыр өтө кыйын күйдө ол киши де онун күйүн азыр эч ким түшүнө албайт өзүнөн башка энди маган да кыйын болуп тур энди бул тааныштык алаңы болгондон кийин айжан ханым да өтө адеми кыз көз десе көзү бар кандай керемет бой десе бою бар өтө сулуу кыз энди тааныштыкта турган эчтеңе жок шыгар деп ойлойм бир таанышып кездешип көргүм келет арине биз бирок шошуп кеттик бизде катышуучулар адетте калай истейди үмүткерге ой өтө керемет жакшы көзү адеми сөзү адеми бирок бизде баардыгы токтойт деп айтат экен деп эсим чыгып кетти энди баары дурус болсо онда бир кездешүү болсун одан кийин экөөңүз де өздөрүңүзгө чечим кабылдайсыздар элесек адамсыздар го ары карай бул ара катнаш керек па жок па дегендей иә айжан ханым бир мүмкүндүк жайгасыңыз сизди чыгарып салайык жакшы